Үндістанның оңтүстік шығысында кеме суға батып, 19 адам қаза тапты. Тағы 4-еуі із-түссіз жоғалған. Бұл туралы Hindustan Times газет хабарлап жатыр. Жергілікті полицияның мәлімдеуінше, оқиға Андхра Прадеш штатындағы Кришна өзенінде болып отыр. Кемеде бас-аяғы 41 адам болған анықталды. Олардың 3-еуі экипаж мүшелері. Соңғы келіп түскен мәліметтерге қарағанда, кеме жағажайға жетерге шақ қалғанда аударылған. Құтқарушылар мен куәгерлердің көмегімен 20 адамды аман алып қалу мүмкін болды. Полицияның болжамы бойынша апатқа паромда шамадан тыс көп жолаушы болғаны және экипаждың немқұрайлығы себеп болуы мүмкін.